Қарағанды облысы Абай шахтасында болған апаттан зардап шеккен 58 жастағы Жеңіс Маралбаев пен 61 жастағы Айлайдын Зейналов естерін жиды. Шахтада жол салумен айналысатын кеншілер 500 метр тереңдікте жұмыс істеп жатқанда кенеттен дүрс еткен дыбыс естігендерін айтады. Метан газына уланып бірден естерінен танып қалған шахтерлар жер астында бір сағатқа жуық жатып қалыпты. Барлығы есімде жоқ. Өйткені вспышка, взрыв внезапно дегенде, сразу и газда есімен не дәмі жоқ дегенде, хлопокты білдім, естідім, сосын дым, и все, есімнен танып қалдым. ВГСЧ, Шахтинский отделение, жігіттерге рахмет, солар алып шықты. Бірінші жатқан мен болдым. Жатқан жерлеріміз барлығымызды 1,5-2 метрді. 8 адам болды. Бір-бірінің артынан жаттық. Хлопок болды. Сосын дым, лампалар запищали, ол газ запығы дәмі жоқ. Бір лет дыхнули, бітті уже. Пошли на работу. Все нормально было. Сол күні әдеттегідей жұмыс істеп жатқанбыз. Апаттың неден болғанын ешкім білмейді. Әріптестердің газ шығып жатыр деген дауысын естідік. Одан кейін не болғаны есімде жоқ. Шаң көтеріліпті. Мен ол жерде бір сағаттай жатыппын. Одан кейін сыртқа шығарыпты. Өзім шахтада 6 жылдан бері жұмыс істеймін. Қайғылы оқиғаны ешқашан ұмытпаймыз. Біздің жолымыз болды. Айта кетейік, өткен жексенбіде Абай шахтасында метан газының шамадан тыс тарауынан апат болып, 6 кенші қаза тапқан еді. 500 метр тереңдікте жалпы саны 64 адам қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан. Оның 54-і жер бетіне шығарылып үлгерілді. Ал 2 кенші уланып, жансақтау бөліміне түскен еді.